Представляем вашему вниманию главные новости антикоррупционной службы Алматинской области за прошедшую неделю. Волонтеры Талдыкургана помогли 10 нуждающимся с одеждой и игрушки на сумму свыше 1 000 000 тенге. Құрлыққа қатысты заң тағы күшейді. Жаңа жылда қабылданған агенттігі төрағасының бірінші орынбасары мәлімдеді. Танымал бірқатар тұлғалардың мерейтойымен айшықтала түспек. Бір ақсақал деп келеді, жасы 87. Торғанда азық-түлік бағасы тексерілді. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы агент. Тұрақтылығын сақтау үшін жауаптылар тексеріс жүргізді. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент. Один социально значимый продукт – куриное яйцо. Резко подскочило. Так как не было яйца, у нас на яйце все. Мониторинговая группа, тесно сотрудничающаяся с агентством по противодействию коррупции. Коррупции путем общественного контроля. В 2019 году наибольшее число коррупционных действий регистрируется в больницах, полиции. Первое место заняла такая причина, как волокита. Зоин бизнесын ұйымдастырғандар заңға тартылды. Сөз байласқан заңда букмекерлік кеңселердің